Достар, астында біреулер өлең қоса береді. Мен ұйқым бәрін ашып. Кім мына астыда өлең қоса береді, достар, бірақ сіздерге естілмейтін шығар. Ту, мына асты. Достар, мынау дым болмады. Не істесем болады? Сағат неше? Телефонмен қарайыншы. Сағат түнгі 3. Достар, кім мынау? Кім мынау? Мен астына өлең қоса берді, даңғырлап тас, екінші этажға шейін шығады дауыс. Дала қараңғы. Ұйқымды ашайыншы. Ух ты! Мына жаққа кім үй салайын деп жатыр? Мына жаққа адамдар көшіп келе жатыр, мен бірінші көшіп келдім. Ту, достар. Ей, жарайды. Ұйықтай берейін. Ой, достар, мынау қайтадан өлең қосылып жатыр. Достар, достар, мен таңертең тұрайын, сосын мен көрсетемін сіздерге. Мен мечім қайда? Не, ана жаққа қойып қойыппын ғой. Мечімді. Достар, енді мен ұйықтаймын қазір, әйтпесе сағат 3-те оянғанмын. Уа. Достар, мен тұрдым. Достар, түнде мұның үйдің астынан неғып өлең шыға беретін болды. Таңертең болды. Достар, ертең осы жерлерге ауыл көшіп келейін деп тұр ғой. Ана жақта он үшінші ауыл дейтін, осы жаққа 14 болып кешіп келеді ғой. Или 20 болып, білмеймін, короче. Достар, мен кет оданша, қайырып алайыншы белімді. Әйтпесе болмай кетті ғой, белім ауырып түнде де. Сабақтан келіп, сабақта тамам болды. Достар, мен уже бастауыш қоштасайын деп жатырмын. Я, мен мына жерден қалай осы жерде шығады екен. Мен, достар, мен бастауыш қоштасайын деп жатырмын десем, я, жаңбыр жауып кетті. Мен кеттім, достар, үй жаққа мен жүріп едім, просто. Мен оның үйін салып болды ма, хозяин, қайдан хозяин вообще? Ну, алдындағы көшіп келген адам әлі үйінде жоқ. Үйін ашып көрейікші. Келіп есігін құлыптап кеткен ба? Достар, ашылды. Фу, іші сасып жатыр ғой. Ақ кетіп шығайын кейін. Фу. Мына есігі болып ашылып жабылды. Достар, мен ой, а деп не істеп кеттім мен. Достар, мен мына қайтадан жауып аша алмай қалдым қайтадан. Мына есік болмайды, мына есік болмайды. Ауыстырып беремін ба, бір бәле құламайды. Құламадым осы бір бәле. Ой. Мә, мына төбесіне не қойып қойған крышасына. Да, терезесі қандай? Ой, ұшқыр. Терезесі қандай қандай мынаның, ей, терезесі қандай, ей, терезең қандай? Терезең хотя паутина емес. Бірдеңе қойсайшы, мынада паутинада ауыр етеді ғой, тоңасың ғой. Міне менікі де бір терезе қойсайшы. Мынау не істеп жүр еді? Құрып тұр. Эх, мына етін кіргізіп алдым ғой қалтама. Өзі кіріп кете берді қалтама адам ішіне. Сағат қазір он екі, он екі, он екі, не, он екі неше болып тұр? Он екі отыз тоғыз, он екі жарым. Ту, осы бір желеден бар емес пе бір тарсылдаған дауыс шығады. Мына астынан тарсылдаған дауыс шығады. Міне. Мына астынан тарсылдаған дауыс шығады. Эх. Е, қайтадан тарсылдап отыр мынау. О, мынау қайтадан тарсылдап жатыр. Адам жыныма тиіп бар емес пе, достар? Не істеп жатырмын астында? Кім бар мынаның астында? Қазып көрейікші да. Ей, ой, не, достар, чего? Ух ты. Ей, бедрок. Ұра алмаймын да. Мәссаған, мына жақта емес екен, мына жақта уже шет жақ қой. Иә, мәссаған, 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 мәссаған. Ей, тоқта, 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 тихо, достар. Мына жерде не ол? Ей, достар, мына жер, мына жер, мына жер, мына құмды алып алайыншы қолыма дейтін. Тоқта, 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 достар. Ей, ей, о, достар, мынаны мен әрең дегенде сындыра алмай. Жоқ, ой, әкесінің. Сен неге сол қырыла береді адам сені? О, лук, лук. Ой, кешіріңіздер, достар. Мына скелет біртүрлі. Мына жақта болды. Мәссаған, мен есік жауып тастайын. Ей, житель, сен не жүрсің? Е, кімсің сен? Е, кімсің деп бірінші саған айту керек. Бұл менің үйімнің асты ғой. Е, е, Нақ тупить етіп қалдың. Давай, шық, е. Әйтпесе тұрамын да, қазір мынаны басыңа жіберемін осыны. А, а, жоқ, жүрмеш. Өтте, мен кетемін, иә, мен кетемін. Кімсің сен вообще? Мына жақта не жүрсің сен? Е, мен просто ана 13-ауылда тұрамын ғой, сосын 14-тегілер айтады: «Сен кет, бар, сен жамансың, сен жаман адамсың, сен нелерің жаман», — дейді. Андай немін ғой мен, киім тігетін, аяқ киім тігетін адаммын ғой. Иә, ұқсап тұрсың ғой, түрің сондай ұқсайды. Ей, жүгіре бермеші. А, иә, мен не сондай шапшаң адаммын да. Соны мен андай бір адамды несін тігіп берген ғой, и сосын ол дейтін қайтадан жыртылып қалған, жыртылып қалған, қырып тастаған ғой. Сосын дейтін мені қуып жіберді. Ауылда бәрі мені жақтыртпайды вообще. Мен өлең айтамын ғой, не, бәрі жақтыртпайды мені. Я че астынан бір таң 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 деген дауыстар шығады. Сен екенсің ғой вообще. Мен жерімнің астына не қылсын? Мен бұл жерді сатып алдым ғой вообще. Сен не, сен сонда қаншаға сатып алдың? Примерно 100 000, 150 000. Сен че бай екенсің, иә? Иә, мен бай үйде тұрамын ғой. Бір төбесін қарашы, мына алмазный, изумрудный салынған ғой. А, мен үйдің қасында тағы бір үй салып жатыр, бірақ ол бітпеген. Сосын тағы бір не, қалай айтсам болады екен, тағы бір үй бар, бұл біз сол кімде? Білмеймін, короче, алма келіп алған. Ей, шық деймін саған, бол, тез шық, әйтпесе мынаның басын хедшот етемін. Шық. Ой, ой, кешір. Е, е, қаша алмайсың сен, қаша алмайсың сен. Жап үй, мына есікті жап, жап. Шықпайсың сен, кет әрі, кет, кет. Шықпайсың, шықпайсың. Тұр осы жерде, бір орында тұр. Ой, тұр. Неғып жүрсің мына жақта сен? Е, мен шығамын дедім ғой. Неғып жүрсің сен? Бұл жерді алып сатып алған жоқсың ғой. Неғып жүрсің бе? Бұл жерді мен дейтін еңбекпен алдым ғой. Е, әрі тұрсың, әрі тұршы, әрі тұршы. Жабыспай адамға. Неғып жүрсің бұл жақта сен? Е, жай просто анау басқа ауылдар менің түрім жақтыртпайды да. Мен қабағым қосылып кеткен, көзім жасыл, үстімде киімім де сасып жатыр. Е, шынымен сасып тұр. Е, әрі тұршы. Е, барлық жительдердің қабағы қосылып кеткен ғой. Қарадаш, менің де қабағым қосылып кеткен. А, жоқ, менде қабақ жоқ. Хи хи хи. Сен нақ мынаумен таршындап отырсың, мынау сындықты алсың онсыз да. Шынсың ба сен? Кімсің? А? Мен ол сандықты аласың. Мен просто бұны алдына жинап кеткен ғой. Сосын оны балтамен ұрып едім ғой. А, мана жана ма? Иә, мен бұны жана ұрдым. Сосын барып одан сайын сықтым. Бар емес па, сен мен сияқты, сен мен сияқты екенсің. Бір зат істеймін, бірақ құтылып қала беремін. Тым жақсы тұрған затты. Енді ауып жүрген бар да, е. Олса жөтеліп тұратын бар да енді. Әртүстен үстіне жуыншы бар, кет бар. Кет бар. Сен кеттен ми. А, иә, кетемін, бас, кетемін. Енді үйін қалай шығарасың, трактормен шығарасың, мен өзім білмеймін. Білмеймін, мен ештеңе білмеймін. Сен осы үйден қалай кіргіздің, қалай кіргіздің, солай шығар, түсіндің ба? Мен мынау рахат шығар еді. Ей! Не қылсың? Е, мына үйін қалай шығарасың, солай шығар, түсіндің ба? Ұйықтай берме. Ұйықтас, түсіндің ба? Түсіндің ба? Иә, иә, мен ұйықтай барамын. Е, ұйықтаймын дейсің, тұр, басын бүтейін өзі. А, иә, иә, тұрам, тұрам. Сындыр мынаны, сындыр мынаны. Сындыр. Ұстамайсың. О, арам дейді. Менен рұқсатсыз үйімді сатып алып, үйімнің астына үй. Шынды ма дедім, о? Құйрығың бітіп қалды. Сен нақты түсіңдер. Нақты түсінесіңдер. Шаппастар. Уф. Уф, уф. Достар, бүгінгі видео осымен бітті. Сізбен болған мен лайк қосыңыздар.